Ерасыл, әзілдейден, достлар. Е, отбасымға әзілдесін. Студиямызға әсем келсін. Ой-май. Қош келдіңіз. Наурыз құтты болсын, Әсем. Бірге болсын. Әдем болып тұрсыз. Рахмет, үлкен. Қалай тойладыңыз Наурызды деген сұрақ. Ерасыл құттықтады ма? Наурыз көже іштіңіздер ме? Жақсы, үйде болдым. Ерасыл құттықтаған жоқ. Құттықтаған жоқ? Құттықтаған жоқ дейді Наурызбен. Ерасыл, неге барлығы сіз керен жүрі? Дарина құттықтады деп кім айтты? Жаңа ғана біреу Дарина құттықтады деді. Ойнамаңыздар. Жоқ, Дарина ешкім құттықтаған жоқ ол жерде. Я эфирден кейін біраз негізі сол күні Талдықорған қаласынан келген болатын ғой мен. Жолдан шаршап ұйықтамай келдім. Өйткені мынандай сыбыстар болды да, Диана ханым, блокпост қойылады деп. Сол себептен таңғы алтыда блокпост қойылатын болады, тез-тез өтіп алыңдар деп, мен түнгі үште шығып кеткен болатынмын жолға. Сол себептен жол бойы ұйықтаған жоқпын, сол себептен эфирден кейін шыққаннан кейін қатты шаршап үйге барып демалған болатын. Ал ұйықтап қалдыңыз, мейлі. Одан кейін ертеңгі күнінде оянып, Әсемге бір ауыз хабарласып. Жоқ, біз телефонмен сөйлестік бірақ сол күні. Бірақ кездесу болған. Е, видео звонық, кездесу болған жоқ. Пятница күні эфирден шыққаннан кейін мүлдем кездесу болған жоқ. Ой, Ерасыл, Ерасыл. Не істей аламыз, Әсем, айтыңызшы? Жоқ, негізінде енді осы эфирге келгенде білдім ғой негізі қай жерге келіп жатқанымды. Бірінші шаг өзім жасап келген соң әрине қыз баласына оңай болмайды ғой. Екінші шагты Ерасылдан күткен, бірақ бұл кісі үйленуге дайын ба, дайын емес па, мен шынымен де Ерасыл сізді түсінген жоқпын. Кешкісін кездесеміз деп келіскен болатынбыз, бірақ бір хабарын да берген жоқ, жазған да жоқ, хабарласқан да жоқ. Бұл жерде кім кінәлі? Ұшқын кінәлі ме әлде? Жоқ, жылылық бар, жылылық бар дейді да, мен ондай жылылықты мысалы сезген жоқпын. Просто мне кажется, для галочки үміткер келді, кездесу керек деген сияқты, кездесу жүрген сияқты. Кім, Әсем, сен жылылықты қалай түсінесің? Сіз қалай түсінесіз? Жоқ, сен айтып отырсың ғой. Жылылық бар, жылылық бар, бірақ сен жылылықты жалпы қалай түсінесің? Негізінде адам ұнататын болса, жазып, кішкене хабарласып, хал-жағдайын біліп. Жылылық бөлек қой негізінде. Жалпы жылылықты қалай түсінесің? Сіз жылылығыңызды көрсеткен жоқсыз ғой. Оны жылылықты көрсетпейді ғой адам. Енді қалай ол адам деген түсіну керек қой. Мен саған қалай көрсетем жылылықты? Адам жылылықты былай, мен саған жылылық бар дегенде нұры жақсы, былай сөйлесуге, андай келбеті, несі сол жылылық бар деген сол мақсатты айтқан болатын. Но бірақ енді білмеймін, енді сіздердің ойларыңызға ерік бере алмаймын ғой енді. Сол себептен қалай түсіндіңіз енді Әсем ханым? Енді іштей бір жылулық болса, бәлкім кездесу болар меді деген еріксіз сұрақ тұрғанда. Жоқ, оған дейін де кездесулер болды ғой, кездеспе дегенмен сөйлестік, сырластық, білдік. Одан кейін Ерасыл, сіз пятницадан кейін екі ақ рет хабарластыңыз ғой? Қанша күнде екі ақ рет қана? Жұма, сенбі, жексенбі, дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі. Алты күнде екі ақ рет хабарласты ма сізге? Алты күнде екі ақ рет хабарласты? Пятница күні кеткеннен кейін сіз Талдықорғанға жеткен кезде жазамын деп да, воскресенье күні звондадыңыз бір рет, дұрыс па? Сосын дүйсенбі күні звондадыңыз да, ертең кездесеміз деп вторник күні айттыңыз, содан кейін звондаған жоқсыз ғой. Енді сөйлестік қой главное да? Главное сөйлестік, хабарым бар. Кеше азанда да сөйлестік, видео звондықпен де. Кеше звондаған кезінде де, мысалы, өзің трубканы алмадың. Мен түнде звондаған кезде не үшін алуым керек? Сізде жарнама, Ерасыл, Әсем, жарнамадан кейін қайта қауышамыз, таныстық жалғасын табам әлде осымен нүктесі қойыламын.
көрермен жарнамадан оралдық, бірақ біздің Джейсон Сетхам неге билемей отырғанын мен түсінбей қалдым. Негізі Джейсон өте жақсы биге. Камерадан қорқып тұрсыз ба? Ой, әлде Том Харди келіп кішкене бір қызығушылықтардың бір конфликті болып қалды мекен. Том Харди. Ортада бізде Ерасыл мен Әсем. Және Ерасыл өте жиі хабарласып, көп кездесуге шақырғаннан кейін біздің Әсем қатты ренжулі болып отыр екен. Ерасыл, жарайсыз. Қалай енді осыдан кейін ренжімеске? Әсем? Демек, кездесу жоқ, сырласу, телефон арқылы сөйлесу өте сирек. Айтарлықтай бір-бірлеріңізді танымайсыздар, араласпайсыздар. Ерасыл айтқан жылулық әсте жоқ сияқты. Иә. Ерасыл. Яна хан, енді бізге достаточно кездесу болды ғой. Кездестік, сөйлестік, көрдік. Мен толыққанда кішігірім білдім бұл кісіні. Бердақ? Білдің ба, кішігірім болса да? Тікелей сұрақ саған, үйлену үшін жүрсің ба? Ей, не істеп жүрмін мен ажды. Тым жақсы қыздар келеді. Еті тірі қыздар келеді. Аяқ қолы балғадай қыздар келеді саған. Қазақтың қызының бәрі әдемі ғой, бірақ ішінен суырылып шығатын қыздардың барлығы саған келіп атыр. Бірақ көңіл неге бөлмейсің? Көңіл неге бөлмейсің? Азғантай, уақытың неге бөлмейсің? Күніне 6 күнде 2 ақ рет звондады деп тұр. Құрсын, біздерге дәл осындай бір қыздар келетін болса, жүрегіміз қалапты жаға сен айтқанды. Ішімде жылу бар дейтін нәрсе болатын болса, 24 сағаттың 4 сағат эфирде отсам қалған барлығында звандап жазай беретем мен. Қайда сол нәрсе? Жоқ болса, жоқ деп айт. Ашығын айту керек болды. Бердақ, сен деген мына жерде тек қана көре алмай отырады кесің да? То қызғанып, то көре алмай. Мысалы, мына жерде... Сізде Бердақты көп көре алмайтын сияқтысыз негізі салтанат анасында. Жоқ. Бердақ көре алмағанда емес, білмеймін, Бердақ сөйлесе, мен андай да өтірік сөйлеп тұрған сияқты да. Мына жерде жараспайды. Мысалы, айтқан сөзі басқа, істеп жүрген әрекет басқа. Өзі айтып отыр, сен дайынсың ба деп. Бердақ, ал сен өзің дайынсың ба? Үйленуге дайынсың ба өзің? Бүгін кешігіп кетті, ертең дайын боламын. Ну енді тоже самое, Ерасылда да өзінің таңдауы бар. Біз мында отырмыз. Әсем, адам ретінде онда таңдау бар, үміттерінде таңдау бар. Біздің салтанат дейтін осы. Білемін. Білесіз ғой, кеше көрдіңіз ғой, таныспыз. Бір, бұл білмеймін, біреудің алдына отырады да, біреуді болашақ жар ретінде көре ма білмеймін әйтеуір. Не қып жүрген? Яна хан, соңғы 3 күн болды осы. Ерасыл мен Салтанат бір-біріне защитный реакция, екеуі бір-біріне шиттар тастап жүрді. Не болады сенде? Еще, жоқ, кеше эфирге Салтанатқа қат сөз айт, Салтанат Асхат ұнатам деген кезде қорғаштап деп нетіп кеттіңіз ғой. Алдында сұрадыңыз ғой, бар ма капля сезім хотя бы деген кезде минусы мен жоқ деп отыр едіңіз ғой. Әсем, білмеймін енді ғой, маған келген жұмыскерлер мені қорлау үшін келе ме, әлде не үшін келетінін мақсаттарын білмедім ғой. Бірақ мен саған тікелей Салтанатқа сезім бар деп айттым ба? Жоқ, енді кешегі қылықтар, мысалы екеуіңіз бір-бірлеріңізді жақтап отырсыздар, үміткерге атылғаныңыз. Әсемжан, Әсем. Әсемжан емес, Әсем. Әсемжан ана жақтап отыр. Үнемі жанында отырған енді қарындасым болған деген нетіп кетем ғой. Бірақ Әсем, мен саған айтайын, бұл жерде ішінде жылуы бар адам, датауы жылуы соншалық атын шатастырып отыр ғой. Бердақ тұр. Мен саған айтайын, кеше мен салтанатты тікелей салтанатты қорғаған жоқпын, қыз деген атын қорғадым мен бұл жерде. Просто алдындағы ер азамат келіп осындай қылықтар жасап жатқан екен, мен просто салтанаттың, мен айтқам, салтанатты мен судан ақ сүттен таза деп отырған жоқпын, бірақ қыз балаға өйтіп істегенің болмас деп айттым да. Сен дұрыстап біліп ал. Салтанатқа келетін болсақ, бұл жерде салтанат екеуміздің арамызда ештеңке жоқ. Ешқандай сезім де жоқ. Бұл жерде кешегі салтанаттың өзінің сөзінен де естіген шығарсыздар. Бұл жерде ме, болса бұл салтанат балықшы сияқты болып отыр да. Қармаққа шербек салады, лақтырады. Одан кейін өз керек балығын сайды. Бұл жерде шербек мен сияқты болып отырмын да, бірақ Асхатты болашақ күйеу ретінде көріп отыр ғой. Кешегі секіріп атқан сол мәселеде болып отыр ғой мысалы. Шербек.
Мен сені, олар не істеген жоқпын, қолдаған жоқпын. Мен просто айттым, сен дос ретінде, ұната, дос ретінде екеуміз арамызда болды. Жоқ, енді Салтанат екеумізді қосып отырған, ешқандай сезімде жоқ. Сезім менде де жоқ, мен де айттым. Алтайда сезім болса алтайда мен саған айта кетем. Болды, болды, сезім бар. Түсіндік, сіздерде сезім жоқ, таныстық жалғаса ма? Жана ханым. Таныстық тоқтайды, Жана ханым. Себебі мен келген кезде айттым ғой, Ерасылды ұнатып келдім деп, енді теледидардың арты жағынан кішкене симпатия болып келгеннен кейін, бірақ шын өмірде олай бір қатты сезім менің де ашылған жоқ шыны керек. Сондықтан мен алдында айтқан болатынмын, бұрынғы ара қатынастар туралы айттым ғой. Сол кезде айттым, көбісі екі фронтты ұстап жаңағыдай алдап жүреді. И осы мысалы бағдарламаға мен келген себебім, то что адамның секрет қалмайды да, ол мысалы біреуден болмаса біреуден естіп жерлерге келеді. Жасыра алмайды. Жасыра алмайды, иә. Сондықтан егер рұқсат болса, мен үйленуге келгендіктен осы жерде өзім жарымды іздесем. Қатысушы болып. Иә. Асхат орын жоқ дейді. Бір орын бос тұр ғой. Асхат пен Салтанат үйі. Мәссаған. Сіздің сүйікті отбасыңыз әсемді қатысушы ретінде алып, сіздің орындығыңызды беріп, сізді мына есіктен шығарып салмақшы. Жо-жо, Диана ханым, негізі әсемдігі дұрыс қой. Бақытын табуға келдім деді. Бақытын табу отыруға лайық. Менімше орын жоқ деп жатыр. Осы барлығымыз сыйған жерге бір әсемді сияды деп ойлаймын. Рахмет. Негізі, Диана ханым, бері дұрыс айтып отыр ғой. Енді бәлкім өз бақытын іздеймін дейтін болса, бұл жерге кімде келмей жатыр, үміткер болып қаншасымды қатысып отырып жатыр ғой. Бәлкім осы жерден бақытын табам десе. Салтоштың айы да отырды ғой. Ұсыныс. Білмеймін, ондай болды ма, болмады ма бізде бұрын соңды. Ерасыл, сіздің пікіріңіз? Екі мәрте болды ғой. Екі мәрте. Біздің тараптан болып еді ғой, менің бірінші үміткеріме. Айжарқынға. Біздің өзіміздің тараптан жәнегі. Бірақ ол біздің тараптан болған еді, және ол кезде сіздің үміткеріңіз өзі бас тартқан еді. Жоқ, енді қатысушылар айтып отыр ғой, көңіл бөлмейді. Енді бір адам ұшқын болмады, Диана ханым. Болашақ әйелім ретінде көре алмадым. Бұл жерде мысалы бәрі уу деп отыр ғой, бірақ қаншамасы да мысалы бір кездесуінде де жіберіп жатыр, былай да жіберіп жатыр. Енді бұл жерде енді менің өзім сезіме нете алмаймын ғой, күштеп осы қызға сен үйлен деп айта алмаймын. Сол себепті мен өзім бір болашақ әйел ретінде көре алмағандықтан бәлкім осылай болды. Соны созбай алдында жылылық бар демей-ақ айта салу керек еді, ұнатпайтын болса бетке. Енді дәл қазір менде ақылдасу мүмкіндігі тек қана қатысушылармен ғой, сол үшін сіздердің пікірлеріңізді сұрауға иә құрылтай. Ал Арыстанға бірінші микрофон, өзі құрылтайды жинағысы кеп бастады. Сіздің жеке пікіріңіз, Арыстан мырза? Салтанатпен ақылдасайық. Ең бірінші. Сол кісі сөйлесін. Соңғы сөз Салтанаттан болсын ба? Жоқ, біріншісі де, соңғысы да осы кісі шешсін енді. Сөзін сізге берді Салтанат хан. Енді барлығымыз мұнда жарымыз, болашақ жарымыз деуге келдік. Барлық адам бақытты болуға лайық. И Асеманың осында отырғаны қалаймын, иә. Өзінің болашақ жарын іздесін, тапсын, бақытты болсын. Рахмет. Санжар? Ал Салтанат жерде аяғына отырсын. Мис қосылайық сөйлеймін дейді. Микрофонды берсем, иә. Сіз мис қосылайықтың хатшысы болып кеттіңіз бе? Асем, қош келдің. Мен де ойым солай, егер осында қалам десе, егер сондай мүмкіншілік болса, сондай мүмкіншілік егер біздің қолымызда болса, я отырсын, іздесін өз бақытын деп ойлаймын. Ханшайымнан кейін ханзада сөйлеймін деп тұр. Иә, бағана қалжыңдап айтқаным ғой, орын жоқ деп, орындық табылады ғой. Бердақ та жұлдызға келіп жүріп кіріп кетті осы арамызға, иә. Арыстан өлең айтып кіріп кетті арамызға. Кірсін, конечно. Конечно. Кел аға. Ақтөре, сіз не дейсіз, Мөлдір? Мен
Асем, қош келдіңіз. Сіз тек сол қатысушылықты ғана көздеп келген сияқтысыз негізінде. Мен бұл жерге келіп отырған өзім қаламаймын. Өз әргім ойын сұрауады ғой, сол сияқты. Сіз негізі Ерасылды ұнатып емес, тек қатысушылықты көздеп келген сияқтысыз. Жауап айтасыз ба ма? Мөлдір, сен де келген емес пе үміткер болып? Сен де үміткер болып бастаған болатысың, басында сен де бақытты отырып, мен сөйлеп отырған жоқпын. Мен сөйлеп отырмын. Сен де бақытыңды іздеп отырсың, дұрыс па? Егер мен қатысушылықты көздейтін болсам, мен кастингқа бара салатын едім. Ол рас. Мен сіз сияқты бұл жерде отырып сұранған жоқпын. Диана ханым қатысушы болайыншы осы жерде деп. Мөлдір. Менің хақым, менің ойым. Мөлдір, сұранғаннан не бар? Не айырмашылығы бар? Кастингке келгеннен, мына жерде отырып сұрағаннан не айырмашылығы бар? Екеуінде де айырмашылық жоқ қой. Кастингке келгенде де сен сұранасың. Мына жерде де сұранасың. Елдің алдында келді, менің бір қортып отқан бір дүнием, мен тұрмысқа шығуға дайынмын ғой. Мен неге жарымды осы жерде таппасым дейтін тарап бар, екінші тарап бар. Ерасыл, көзіңе көк шыбынды үймелетем, мен осы жерде отырамын дейтін екінші тарапта бар да енді. Көз қарасын. Принципиально солай істеп атқан секілді деймін. Бердақ. Көк шөптім, потом саған басқа біреу ұялатады. Көк шөп емес, көк шыбын дейді. Шыбынды ба, шөп па, бірден ұялатады ғой, өзінің үміткері бар ғой. Мөлдірге айтқым келіп отырған, Мөлдір, енді бұл жерде сен де үміткер болып келдің ғой, үміткер болып келдің, сен де қатысушы болып отырсың ғой. Бұл жерге келгеннен кейін әсем де өз бақытын табуға лайықты деп ойлаймын мен енді. Бұл жерде шыны керек біздер үміткер қатысушыда бөлінбей қойық, әркіміздің құқығымыз бірдей болғандықтан бұл жерде сен қаласың, сен қалмайсың деп, өйткені бәрімізді осы бағдарламаға өмірлік жарымызды қалай іздеп келгенімізді каждыйымыз өзіміз жақсы білеміз. Сол себептен біреуге сен отыруға лайықсың, сен отыруға лайық емессің деп айтуға біздің құқығымыз жоқ деп ойлаймын. Ерасыл, саған сұрақ қойсам бола ма? Ертеңгі күні Асем келіп қатарымызға қосылып жатса, араласып білісіп жатсаң, енді 6 күн бойында 2 рет хабарласқанда бұл жерге 5 күн бойы 4 сағаттан көріп отырасың ғой жалпы. Сол кезде бір сезім ашылып кетпей ма? Мен сразу айтайын, өйткені мен егер де бір өзім сезіміме бір жауап бере алатын болса, менің жүрегім кімді қалайтын болатын болса, мен осы күнге дейін 27-28 жасыма дейін жүрмейтін едім. Мен сразу табатын едім. Бірақ енді алдағы уақытта менің жүрегім кімді қалайды, кімді жақсы көріп қалады, кімге сезім ашылып кететінін мен сөз бере алмаймын. Санжар, енді мен Ерасыл, сенің сөзіңе нетейін, жаңа сен айтып отырсың ғой, 27 жасыма дейін үйленіп кететін бірден кетеді. Осы жерде жұлдызға да сезім ашылды, үйленетін болсаң, сен сол кезде алып үйленіп кететін едің. Мүмкіндік болды сенде. Ал енді келесі мен айтарым, енді біздің енді бір отбасымыз дейді, көрші дейді, ақылдасайық та ертең бір жауын айтайық. Біз енді қатысушылар ретінде. Осы Диана ханым, мен сізге бірінші Санжардан қорқыныш сіз. Мен қорқайын ба? Сол сіздің орныңызды көздеп жүрген сияқты сол кісі бар ғой. Үнемі осы жүргізушіні жауап бере отырасың. Қорқыңыз мынадан. Білмеймін, енді Санжар жүргізсе қалай болар екен? Жоқ, ана бір рет ана Диана ханым есіңізде ма, Санжарды бір андай жүргізуші ретінде шығарып қойдық қой, соның дәмесінен қалып қалған ғой оның. Санжар болғанша лучше сразу салтанатты қояйық та, құрсын бытшым шықсын, онда ешкім қалмай қалады. Мен айта салайыншы, негізінде Мөлдір, ол сіз қалайсыз ба қаламайсыз ба ол сізге байланысты емес. Сіз мына жерде жалғыз отырған жоқсыз, барлығының пікірін тыңдау керек. Бұл біріншіден. Екіншіден, сіздің үйтіп айтуға менің хақыңыз жоқ деп ойлаймын өзім. Жоқ, қараңыз, сіз жаңа айтып отырсыз ғой, әркім өзінің пікірі бар деген сияқты. Мен де сол сияқты өзім пікірім бар, мен өз пікірімді айттым. Сіз ол сөзіңізге маған қадалмай ақ қойыңыз, ол сөзіме әркімнің пікірін сұрады, мен соны айттым. Сіз қай құлағыңызбен естіп отырсыз? Мен өмірдегі отношенияларымды айтып отырмын. Екі фронт ұста кетеді, то біреусі алда кетеді деген қайсысын естіп отырсыз сіз? Мен соны айтып отырмын. Осы жерде отырғаннан кейін ешкімнің өтірігі секреті болмайды, сондықтан мен де отыруға лайықтымын деп айтып отырмын. Онда сіз алдам қалғансыз. Вот именно, екіншіден солай алданғым келмейді. Айналайын, маған олай сіз айтпай ақ қойыңыз. Айналайын, айналмай ақ қойшы менен деп емес. Менен айналмай ақ қойшы. Қыздар, қыздар, айналайын арулар, сұлулар, сабыр. Біздің Альбина бір пікір айтамын дейді. Асем, қош келдіңіз. Негізі, Мөлдірдің айтқысы келгені, ол кеше алдыңғы эфирде сіз Ерасылды жақтап отырдыңыз ғой. Сезіміңіз бар екен білдіріп отырдыңыз да, бүгін эфирге келдіңізде, жоқ, сезімім жоқ, мен осы жерге қатысушы ретінде болып келгім келеді деп айттыңыз. Енді әр адам бақытты болуға лайық. Сол себептен Мөлдірге де қатты айтпай қояйын, сол Мөлдірдің айтқысы келгені осы. Негізі, сезіміңіз болып, сосын сезіміңіз өш қалды ма деген сұрақ қой келген шығар Мөлдірдің. Осы сұрақты Альбина сен қоймақ қойсаң да болатын. Жоқ, мен қойып жатқан жоқ, мен Мөлдірдің айтқысы келгенін айтып отырмын. Бірақ енді Мөлдірдің просто дұрыс жағынан түсінбей қалғанына просто түсіндіріп отырмын. Енді соны мен түсіндіріп отырмын ғой. Соны түсіндім, түсіндіргеніңізге рахмет, үлкен рахмет, түсіндім енді. Мисс Эрудиция ханым сөйлесінші. Кім ол? Өзім берейінші мен. Қош келдіңіз, Асема. Енді
жас емес қой, 27 жаста өшірген өз бақтыңызды. Қаншатасыз? 27. 20, кешім сұрайым. Енді не, жақсы өз ер азаматын тапсын, өшірде отырсын бізбен бірге. Лайықты деп ойлайын, бақытты болуға. Енді мөлдірді отыр ғой, енді сезіміңіз болып келді ғой деп. Бұл жердегі ешқандай үміткер, мен 70%-ден ғашық болып ұнатып келмейді. Просто таныстық алаңда көріп, танысып көрінші деп келеді. Просто келдіңіз, көрдіңіз, болмады, сізге де өзіңіз де байқап көрдіңіз. Енді білмеймін, қатысушы үміткер бәрі бірдей ғой, бір бақытты іздейді, бір бақытын іздейді. Кесін ол жерде тұрған ештеңе жоқ, сен ерасылды ұнатып қалдың ғой, неғой енді басқа қандай қып кеттің деп. Любой, Мұнауля, сен де сөйтіп келдің, явно. Мысалы, мені жақсы көріп, өліп, сүйіп келген жоқсын ғой. Просто сен, менмен танысуға келдің, менмен болмады, сен де қатысушылыққа өтініш жасадың, келдің. Все, Ержан, бұл жерде, мен жаңа Альбен айтып жатыр ғой, бұл жерде сіз жақсы көріп келдіңіз. Сіз не үшін қатысушы болып жатырсыз деген сөз болған жоқ менде. Аха. Бұл жерде бүкіл үміткер тек симпатиямен келеді, ары қарай сөйлесе келе ғашықтық сезімі ашылады. Тоқта, сен ұнатып келдің деп айттың бұл жерде. Қызға айттың сен. Сен Ерасылды ұнатып келдің дедің. Бұл жерде ол ұнатып келген жоқ, просто телевизордан көрді, Ерасылдың бір түрін қаратты, мен осыған кеп танысып көрсем қалай болады деді, келді, болмады. Ол Ержан енді мөлдірмен дақанса ол сезон біткенше тістесе бермейтін шығарсың, енді қоя салатын шығарсың бір. Просто енді өз пікірін айтты, қаламаймын деді, бірақ енді қарындасымыз ғой, біздің арамызда. Енді сіз арамыздағы жігіттерден бірінші той жасайын деп отырған азамат деген пікір бар. Яна ханым, мен үміткер болып келдім, екі рет келдім, еще содан кейін қатысушылыққа ниет таныттым. Егер де біле білсең, Ержан, сен осы жерде не үшін отырсың? Ана кісінің сөзінде жан бар да, мында ешкім өтірік айтпайды. Қандай сырмен келсе де, сол сыры мысалға ашылады дегендей халықтың алдында. Халықтың назарында ешқандай сырқ жазылып қалмайды. Сол үшін үміткер болып келсін, мүмкін осы прямой қатысушы болып келген қыздарда қарағанда осындай қыздар мүмкін бірінші тұрмысқа шығып кетер ма деген ой ғой. Сол үшін келсін, отырсын, арамызға дайын болса. Роза ханым. Я хош келдіңіз. Енді бірінші попытка болмаса да, енді бұл танысу алаңы деп атырық. Және де пысық, ашық, ар жағында жасырып іштеңе айтып жатқан жоқ. Ашық екен, керемет. Сондықтан мен ойлаймын, отырып действительно может өзінің бағын тауып, жұлдызы жанар деп санаймын да, қалған дұрыс деп санаймын. Ақтөре. Жүз метрді ойлап, уайымдап отырсыз ба? Уайымдамаңыз. Бас майланып отыр ма, бірдеңе болып кетті. Ерасыл төртеу болып тұр ма? Ұйқыңыз қанбаған сияқты ғой. Жоқ, бір жаңа процедура қабылдаған солдандай тартып жатыр ма? Қандай? Бір процедура та. Не қабылдадым? Қандай еді кім? Султан білет негізі. Пиджама. А, джама ғой сол, джама. Негізі я кесін, Әсем, келіңіз. Сіз лайықсыз үйленуге, көріп отыр, тұрмысқа шығуға лайықсыз. Мана баланы құрту керек дегенсің. Әсем, кел күтіп аламыз, жақсылап күтіп аламыз. Сіз күтіп аласыз ғой. Салтанаттың пікірі, бірақ бізде жарнама, жарнамадан кейін Әсем біздің жобада қала ма, батыл ұсынысына қандай жауап алар екен, жарнамадан кейін бірге білетін боламыз, арнамыздан алыстамаңыз. Жарнамадан оралдық. Енді жарнама кезінде Ерасылдың жеке пікірін сұрап жатырмын ғой. Негізі қандай қыз, сөйлестіңіздер ғой, жақсы араластыңыздар ғой. Ерасыл енді риза болдым, барынша мақтап жатты. Сізді мақтады, сөздің ашығы. Ерасыл сияқты айтайыншы, шыны керек. Сізді мақтады. Ең риза болғаным, мен сіздің сенімділігіңізге риза болдым. Еш қорықпастан, батыл түрде, мені қатысушы ретінде қарастырып көріңіздерші, осы жерде тұрмыс құрып кетуге дайынмын деп. Енді ақылдасатын адамдармен сөйлестім, қатысушылардың пікірін тыңдадым. Бұл жерде енді көрермендер де қолдайды деп ойлаймын сізді. Бірақ орындық жоқ. Бұл жағдайды қалай шешсек екен? Бердақ? Әсем, Ерасылдың орнына келіп отырсын. Салтанат Ерасылдың алдына отыра салсын. Ондай болмайды, құрметті біздің қызметкерлер, арт жақта бос орындық бар деп ойлаймын. Бердақ, жігіттер өздеріңізді алсаңыздар. Әсем, қосылай қатысушы.
сіз бүгін осы жобаның ресми түрде қатысушы атандыңыз. Өзіңіздің батылдығыңыздың арқасында. Рахмет. Бердақ мінекей бір орындықты алып келді. Дәл Ерасылдың жанында, Бердақтың жанында отырады екенсіз. Ерасылды ары қойды, орындықты бері қойды. Кім қай жерге отырады, Бердақ? Сен ортасында. Әсем, құттықтаймын. Осы жерден тұрмыс құрып, болашақта той болсын. Рахмет. Ал орындарыңызға жайғасыңыздар, Ерасыл.